Әпке, не жатырсың? Мамаға жұмысты істетіп қойып. Әдемі. Көмектесе бар да мамаға. Әдемі, мен бала қарап отырмын ғой. Өзің мамаға көмектесе берсе, жиыстыр. Ойбай, неге мен жинауым керекпін? Давай сен жина. Онда сен баланы қара. Неме, неге мен қарауым керекпін? Өзің қара. Мен қалай жинаймын сонда? Қарап жүріп жина. Жаным, жаным, құдай бере саған, не істедіңдер? Ал, Көркем, Әдемі қайда? Білмеймін, жоқ болып кетті ғой. Бағана мында отырған, өзінше болып. Не қылып? Білмеймін, мен бала қарап отырсам, келіп, мына жинамайсың ба деп маған өзінше болып отыр. Неге? Білмеймін. Саған өйтпеуші еді ғой. Неге саған олай істеді? Сөйлесіп көрейін ба? Иә. Неге олай істегенін? Вообще өзінше болып кеткен ғой. Ойнаған шығар сенімен, может. Сөйлесіп көрейін, иә. Мына тәтті қыз не істеп отыр екен? Мына тәтті қыз, жаным, кішкентай ғана, құдай бере салған асылым, асылым. Әдемі, неге сен әпкеге бүйтіп өзінше болғансың? Үй жинамайсың ба деген сияқты әпкеге өзінше болыпсың ғой. Маған соны айтып жатыр. Өзінше болмадым мен. Болған жоқсың ба? Жоқ. Онда неге маған әпке айтты? Білмеймін, өтірік айтқан шығар. Көркем. Ау. Өзінше болмадым деп отыр ғой. Айтты ғой ол маған. Өзінше болмадым. Әне, мам өзінше болып отыр. Қайсы, қайсы? Маған қарашы, Әдемі. Мама, менде еще оның өзінше болған видеосы бар. Түсіріп алдың да? Сізге жіберіп қойған. Жіберме, жіберіп қойма. Өтірік айтады ол. Мама, өзіңіз көріңізші, жібергенмін сізге. Болған жоқсың ба? Өйтіп әпкеге өйтіп дауыс көтеріп сөйлеуге болмайды, жарай ма? Мен столға шай жасаймын қазір, шақырғанда келіңдер. Әдемі, сен неге бағана маманың көзінше басқаша болып көріндің да, мен көзімше өзінше болып көріндің? Мамаң көзінше мейірімді болып көрінемін, сен көзінше жаман болып көрінемін. Сөйлемеші вообще сен маған. Мә, мамаға айтып беремін сен. О, отыра тұрайыншы кішкене. Мама. Ал. Әдемі бағана бар ғой, мен оған неге бағана маманың көзінше басқаша болып көрінесің, басқаша болып көрінесің деп айтқанмын ғой. Одан кейін баршы, бар, мен саған басқа сөйлемеймін деді ғой. Мына не деп тұр мынау? Қойшы, Әдемі ондай емес қой. Мына тәтті қыз не деп тұр? Әдемі, ей, жаным, ай, жаным, әпке сені айтып жатыр ғой әлі. Мен өйтпеймін әпкеге. Сен анандай әпкеге дауыс көтеріп, өзінше болып приказывать етіп жатыр екенсің ғой. Дауыс көтермедім мен. Онда неге олай айтады? Мама, сізге де өзінше болып отыр ғой. Қайсы? Әдемі, маған қарашы. Сен неге бүгін екі түрлі болып жүрсің? Біресе жақсы, біресе жаман қыз болып. Неге ондай болып отырсың, а? Ба? Иә, түсінбедім. Мен ондай болып жатқан жоқпын. Сондай болып отырған сияқтысың маған. Че-то әпкеңнің айтқаны рас болып отыр ғой, а? Тасташы андағы телефонды. Маған қарашы, тастады. Неге ондай болып отырсың? Ондай болып отқан. Екінші ондай болма, жарай ма? Болмайды олай. Сен өз сабағыңды оқыдың да? Бүгін сабақ қой. Неғып үндемей қалып? Сұрақ қойсаң, әзер жауап береді. Нет қойдым, Көркем. Не қойдыңыз? Шай жасап қойдым. Қазір сенің жұмыртқаларың қуырылып жатыр. Сонымен, сабақ ой, менің ойымның бәрі сабақ болып отыр. Шайларыңды ішіп алып, кішкене сабақтарыңа реттеліп, киімдеріңді дайындаңдар, иә. Өзімен өзі ойнап отыр, жаным. Құдай бұйырса. Әдемі. Ау. Жаным, сабаққа дайынсың ба? Иә. Ойбай, Әдемі, қалай өзгеріп кеткенсің? Не болды, өзгердім ба немен? Мейірімді болып өзгеріп кетіпсің ғой. Мейірімдімін ғой енді мен. Бопты, дайын болсаң, қазір шығамыз, иә? Давай. Әдемі, не көріп отырсың? Тикток көріп жатырмын, тикток. Не? Білмейсің ба? Ей, алдында андай не жасап едің ғой, сол қайда? Қазір ашып көрсетемін. Соларды әкелші, иә. Достар, достар, бізде Әдемі өзгеріп кетіпті, какой-то мейірімді болып жатыр. Қазір көреміз, достар. Әдемі, уже ашып қойыпсың ғой. Нелер шықты? Қараңыздар, достар, вот осындай шықты. Мынандай әдемі жасаған көп, иә, әдемі де. Бірақ мына үшеуін әкеліпті. Мынаны қараңыз: екі қыз, бір аю. Тағы аю ма мынау? Жоқ, мынау қыз ғой деймін. Мынау бізде тоже қыз, астына «қыз» деп жазылып тұр, көрмей жатыр. Иә, негізі бұл қыз. Мен қазір бұлардың бәрін көрсетемін қазір. Достар, бізде уже мынандай болып кетті. Мынаны қараңыздар. Мынандай уже, мынандай кішкене қалыпты. Достар, мынаны ашайық та. Мына ашылма, ашып кеткен. Ашайық. Ашылып. Так, Әдемі өзі ана жақта ашып жатыр, мен мына жақта ашамын. Мына ашамын. Так, так, уже. А, достар, бұл сіздерге пустой пранк. Шынды, достар, мен қазір аюды ашқым келіп тұр. Мына қараңыздар. Бұл күшті болып тұр. Міне, Аюды ашып. мына ішіне мыналардың- Достар, мен осындай қыз деген картаны ашамын. Конверт көрсет. Осындай. Нормально, енді кино керек. Достар, достар, А? қандай деп ойлайсыздар? Кән. Ұятсыз. Ұятсыз, иә, сол күшті болса ғой. Вот, міне, достар, мен мынаны ашып жатырмын. Мен негізі аюды ашайын дегенмін. Аю. Мынандай, мынандай, мынандай. Кішкентай. А, мынау да аш. Достар. Әдемі маған пранк жасаған ғой. Қандай деп ойлайсыздар? Білмейді ғой, достар. Мына, вот осындай, менікі мынандай шықты. Это Лиса. Мына сондай. Вот, достар, достар, енді сіз Ей, сіздерге мынада пранк бар екен ғой. Мен неге алдым пленкасын? Сен. Достар, Әдем, давай, маған қарашы. Әдем, мына камераға қарашы. Достар, енді сіздер бүйтіп әпке сіңілілер өйтіп ұрыспайды ғой деймін, иә. Біз әшейін мини видеоға ете салдық. Өйтіп етпеңіздер. Вот. Не істеп жатсың? Ашып жатырмын. Вот, достар. Әпке сіңілілер бір бірімен вообще ұрыспау керек, сөйту керек қой. Енді лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Біздің видео ұнаса, лайк басыңыздар. Енді пока пока.